Ұлттық бірыңғай тестілеуді түлектер биыл қағаз жүзінде тапсырмақ. Карантинге байланысты барлық санитарлық нормалар қатаң сақталады. Аудиторияда отырғандардың саны 2 есе қысқартылады. Кеңес отырысында сөз сөйлеген облыстық білім басқармасының жетекшісі алтын белгі иелері мен еліміздің және шетелдің жоғары оқу орындарына түскісі келетіндер туралы ақпарат берді. Түлектердің алдағы сынаққа онлайн дайындығы да сөз болды. Өңір басшысы Ермек Маршықбаев қашықтан оқу барысындағы балалардың сапалы білім алғанына күмәнді екенін білдірді. Қашықтан оқыту цифрландыру бағытындағы біздің бар кемшін тұстарымыздың бетін ашып берді. Қашықтан оқуға көшкен мектептердің оқушылары 4-90-да сапалы білім алды дегенге күмәнім бар. Мектептерге жыл сайын компьютерлер бөлінеді. Биыл 1000 компьютер мен планшет берілді. Соңғы жылдары білім саласына жасаған істеріміздің нәтижесін соңғы 2 айда көруге болады. Ғаламтор желісінің нашарлығы, ұстаздардың қашықтан оқытуға дайындықтарының жоқтығы оқушылардың 4-90-да алған білімдеріне теріс ықпал еткені сөзсіз, дейді облыстық білім басқармасының жетекшісі Бейбіт Жүсіпов. Кеңесте жекелеген техникалық сала мамандарының жетіспеушілігі, оқушыларды мектепке жеткізу, шағын комплектілі мектептердің жабдықталуы мен ғаламтор желісін кеңейту сияқты мәселелер де талқыланды. Кеңесте сондай-ақ Атбасар, Бурабай, Сандықтау және Бұланды аудандарында медбикесі бойынша филиалдар ашу мәселесі қаралды. Себебі өңірде дәрігерлердің саны 9%-ке қысқарған. Оның басты себебі дәрігерлердің зейнетке шығуы болып отыр. Облыс әкімі Ермек Маршықбаев өңірге дәрігерлерді тарту мақсатында барлық жағдай жасалып жатқанын алға тартты. Соны барынша пайдалану керек деді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі өңірде коронавирус инфекциясының таралуы және аурудың 2-ші толқыны басталса оған дайындық туралы есеп берді. 400 миллион теңгеге жуық қаражат игерілмеді. Бұл бір реттік 44 мың қолғапты жеткізу мен фармация компаниясының дәрі-дәрмектерді жеткізуге қатысты проблемалар туындады. Сіздер үшін қаншама проблема туындап отыр. Бірнеше айдан бері сол олқылықтарды жоюға болар еді. Коронавирусқа байланысты кедергілер туындағаны шындық. Бірақ ағымдағы жұмыстарды артқа жылжытуға болмайды. Дәрігерлер эпидемияның 2-ші толқыны басталады дейді. Біздің өңірдің оған дайындығы қандай? Бүгінде өңірде балалар өлімі мен COVID-19 коронавирусының 2-ші толқыны басталған жағдайда оған дайындық басты назарда. Кеңесте жұмыспен қамтудың жол картасының жүзеге асырылуы да тілге тиек етілді. Бұл бағытта бірнеше аудан белгілеген жоспар бойынша істі атқармай отырғандығы қатты сынға алынды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі де сыналды. Коммуналдық төлемге берілуі тиіс 15 мың теңгенің өтемақысына өтініш тек 21 мың тұрғыннан түскен, ал жоспар бойынша 50 мың адамның төлемі өтелуі тиіс еді. Көкшетау қаласы бойынша аталған жоспар тек 26%-ке орындалған. Осы және басқа да мәселелер облыс әкімінің қатаң бақылауына алынды. Бибінұр Амырханқызы, Сәния Көпжасарова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.